Assalamu alaikum, hürmetli azamatlar, hürmetli Kazak kavmi. Biz bugün Fuat Ahmet'in yedin kedine baylanıstı, osu istin jan-jakty jağı jürgizilip jatkan meseleni bir jağından tüsündürü maksatında ekinşiden özimizdin Fuat Ahmet'ke baylanıstı koldoğumuzdu kötsetü maksatında mäninime jaylayayın dep otırmız. Şındığında Kazakstanda bul bұрын соңды болмаған алғаш болып жатқан оқиға ешқандай саяси тұлға емес, тек қана өзінің ана тілін қолдануын талап етті және оны заңды түрде жүргізіп отырған қазақ тіліндегі ел тіліндегі жазу тұтынушылар құқығын қорғау үшін жұмыс істеп жүрген жай ғана қазақтың азаматы елден кетуге тура келіп отыр. Оның соңында әртүрлі әңгіме бар, бірақ біз осы мәселенің жөнінде өзіміздің көзқарасымызды білдіргімізге келдік. Fuat Ahmet және оның жаңағы ашқан тіл майдан форумының жұмысын оның бағытын қолдау мақсатында бірінші және айта кететініміз шамамыз келгенше осы жерде біз қазақтығымызды ұлттығымызды білдіруіміз керек деп ойлаймыз. Міндетті түрде қолдау көрсету керек, оны билік те түсіну керек және ең бастысы қазақ халқы осы істің дұрыстығын, осы бағыттың заңды екенін менің ойымша ең басты осы түсіне білуіміз керек та. Сондықтан бүгінгі біздің жасап отырған мәлімдемеміз ешқандай саяси астары жоқ, бұл осы бағытта шындықты ашып көрсету және шамамыз келгенше бүкіл қазақ халқын осы бағытты әрі қарап жалғастырайық деген мәселе. Бұл бағыт шындығында да қазақ тілін қажеттілігін жасайтын бағыттың біреуі және оның заңды түрде жүргізіліп отырғанын бәріміз білеміз, бірақ оған биліктің көзқарасы мүлдем бөлек. Бүгінгі әңгіме осы туралы болмақ. Мен сөзді Абзал Құспанға беремін, мәлімдемені таныстыру үшін. Иә, мынау Қазақстан Республикасының бір топ азаматтары атынан мынау Қуат Ахметовті қолдаушы топтың атынан жарияланатын мына бір мәлімдемені оқып беруге рұқсат етіңіздер. Мәлімдеме: азаматтар, бір ғасырдан кейін қазақ елі тәуелсіздігін жариялап, қазақ тілі мемлекеттік тіл статусына ие болғанына 30 жыл болғанда өзінің ана тілін мемлекеттік тілді қорғаған, оның қоғамдық өмірдің барлық саласында қолдануын талап еткен азамат Қуат Ахметов елден кетуге мәжбүр болды. Ол ештеңе бүлдірген жоқ, ешқандай заңды бұзған жоқ. Арыс пен Тараздағы жарылысқа да, елдегі жемқорлық пен жағымпаздыққа да, керек десеңіз, әділетсіз сайлауға да қатысы жоқ. Ол біздер сияқты қарапайым жандардың бірі. Оның бар кінәсі мемлекеттік тілде қызмет көрсетуді талап ету және Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес барлық жерде екі тілдегі мәтіннің болуын талап ету. Бұл тек Қуат Ахметовтың талабы емес, өзінің ана тілінде ақпарат алғысы келетін миллиондаған қазақ тілді азаматтардың талабы. Тілдік мәселенің ұлттық не ұлтаралық мәселеге ешқандай қатысы жоқ. Орыс тілді деген сөздің ауқымына миллиондаған қазақтар, басқа ұлт өкілдері кіреді. Сол сияқты қазақ тілді деген терминнің ішінде 100 мыңдаған герб, белгі мен асылы османдар жүр. Тілдің қолданысы әлеуметтік лингвистикалық мәселе. Бірақ қазақ тілінің қолдану деңгейінің күшейіп келе жатқанын көрген орыс тілді билік және шовинистік бағыттағы топтар мен адамдар тілдік мәселені ұлттық ұлтаралық мәселе жасауға күш салып отыр. Президент Тоқаев кешегі жолдауында орыс тілі ресми тіл дей келе заңда көрсетілген мемлекеттік ұйымдарда және жергілікті өзін өзі басқару органдарында орыс тілі қазақ тілімен тең қолданылады дегенді айтпай кеткені осы бағытта ашық қолдауды түсінуіміз керек. Әңгіме Қазақстанда орыс тілінің жағдайында емес, әңгіме қазақ тілінің қоғамдық өмірде қолданылуында. Өкінішке орай президент те мемлекеттің бас идеологы Дәулет Абаев та осы қарапайым мәселені не түсінбейді, не түсінгісі келмейді. Орыс тілін қолдаудың, қорғаудың немесе басқа мемлекеттің алдында ақталудың қажеті жоқ. Әңгіме қазақ тілінде болып отыр. Қазақ тілінің мәселесін сөз қылғанда орыс тілі туралы сөз қозғаған адам нағыз арандатушы болып табылады. Билікте шовинистік топтар мен ресейдің саясаткерлерінің арасында Қуат Ахметовтың тіл майданының саналы түрде заңдық негізде жұмыс істегені үрей тудырды. Оларға айқайшыл, аттаншыл қазақ ұлтшылдар керек болатын. Бірақ оларды Қуаттың мына жерде молоко деген жазуының қасына Қазақстан Республикасы заңына сәйкес сүт деген жазу керек деген талабы тығырыққа тіреді. Оның қазақ тілінде қызмет көрсетпейміз дегендерге онда біз прокуратураға шағымданамыз деген сөздерді тығырыққа тіреді. Соңғы жылдары тіл майданының осы бір қарапайым талабынан еліміздегі прокурорлар мен соттар тығырылатын, қашқақтайтын жағдайға жетті.
Әр адамның өзінің сөйлеуін таңдауы адам құқығына жатады. Оған ешқандай заңның қажеті жоқ. Өкінішке қарай, орыс тілді жандардың басым көпшілігі бұрынғы империялық, ұлы державалық кеңестік кезеңдегі халықпен бізбен сөйлесу үшін біздің тілімізді білулері керек. Ал біз сендермен сөйлесу үшін сендердің тілдеріңді үйренбейміз дегеннен танбай отыр. Олар өздерінің отары болған, сол уақытта екінші сортты болып есептелетін ұлттың тілінде сөйлеуді, сол тілді пайдалануды өздеріне кемшілік деп санайды. Басқа елдер олардың осы бір менмендік алуын мемлекеттік тілге заң арқылы қажеттілік жасау арқылы жазып алды. Ал біздің билік орыс тілді азаматтарды сылтауратып, соларды алға тартып, өздерінің мемлекеттік тілді дамытпауға бағытталған іс-әрекеттерін жасырып отыр. Ұлтымыздың, мемлекетіміздің тілін тірілту, шын мәнінде қажеттілікке айналдырудың жалғыз жолы оны барлық салада қолдану, барлық жерде қазақ тілінде сөйлеу, барлық жерде қазақ тілінде жазу. Қуат Ахметовті қолдаудың жалғыз жолы Қуаттың тіл майданының жұмысын одан әрі жалғастыру. Бұл мен қазақпын деген әр адамның қасиетті міндеті. Осы мәлімдеме Қуатты қолдаушы топтың атынан қазақ азаматтарына үндеу ретінде таратамыз. Сіздерді де әрі қарай таратуды сұраймыз. Ал енді сұрақтарыңыз болса, қосымша қоятын жауап беруге дайынбыз. Жоқ, Қуат Ахметовтың қазіргі жағдайы туралы айта кетсеңіздер, қай мемлекетте және оның үстінен қандай да бір қылмыстық іс қозғалды ма? Сол туралы айта кетсеңіз. Қуат Ахметовке қатысты қылмыстық іс қозғалатындығы туралы бізге алдын ала мәлім болды. Бұл туралы біз алдын ала жариялап айттық та, Қуат осы елде жүрген кезде кейіннен бас прокуратура мынау осы факті бойынша 174-ші бап, яғни ұлтаралық араздықты қоздырды деген баппен қылмыстық іс қозғады. Және ол бойынша қозғалды ма? Кетер алдында қозғалды, және ол бойынша Ресей мемлекетінің мынау Ресей мемлекетінің ұйымдары атынан бас прокуратураның атына алғыс білдірілді. Оның бәрі бұқаралық ақпарат құралдарында белгілі айтылып жатыр. Енді Қуат Ахметовтің қазіргі аялдаған жері ол Украина астанасы Киев қаласы. Осы жерде әзірге жүре тұруға мәжбүр. Қазір қылмыстық іс бойынша қандай да бір шаралар қолданып сондай әрекеттер болып жатқан жоқ па құқық қорғау органдары тарапынан? Іздеу салып дегендей. Әзірге ол туралы бізде мәлімет жоқ. Нақты Қуат Ахметовке қатысты іздеу жарияланғандығы туралы немесе басқалай бір тергеу әрекеттері туралы бізде мәлімет жоқ болмаса. Ал жаңағы тіл майданы негізі ол тіркелген қозғалыс па, қозғалыс па, не ашық ету? Тіл майданы деген қандай да бір болмасын ұйым емес, сондықтан оны тіркелді тіркелмеді деп айтуға болмайды. Бірақ қазіргі таңда біз осы тіл майданын ұйым ретінде Қазақстан Республикасының қоғамдық бірлестігі ретінде Қазақстан Республикасының барлық аймағында әрекет ететін қоғамдық бірлестік ретінде тіркеуге әрекет жасап жатырмыз. Ал жаңағы Қуат Ахметовтың ары қарайғы тағдыры қалай болады? Сол Украинада қала бере ме? Қуат Ахметовтың өзінің қалауы елге қайтып келу. Оның жалғыз ғана шарты бар. Жоғары лауазымды билік өкілдері тарапынан, болмаса да құқық қорғау органдарының басшылығы тарапынан Қуат Ахметовке қатысты ешқандай қылмыстық іс қозғалмағандығы туралы мәлімдеме жасалса жетіп жатыр. Сол кезде қайтып келеді. Әрине. Оның төрт кәмелетке толмаған баласы, қарт анасы қалды. Олардың барлығы жаңағыдай енді Қуатқа зәру болып жатқан. Қуаттың өзінің көмегіне мұқтаж жатқандар. Тағы бір сұрақ, осы жерде әлеуметтік желіде Қуат Ахметовтің үйін түсіріп төбеден балаларын өткен бір нелер тарқады. Осы туралы қандай да бір шара қолданылды ма? Иә, мен жаңа әуежайдан түскен бойда Қуат Ахметовтің үйіне барып жаңағы отбасымен кездестім. Жағдай өте күрделі. Жолдасы кішкентай балаларын көшеге шығара алмай бәрінен қорқып отыр. Себебі оның үйін адресін көрсетіп тұрып, үстіне дронмен түсіріп, оны Ерғали есімді желі қолданушысы, қателеспесем Павлодар қаласының тұрғыны, YouTube-тағы жаңағыдай каналының аты Кенесары сарбаздар деп аталады. Бірақ өзі орыс тілді. Қуатты жаңағыдай
Попрошайды деп, не, соның ақшасынан да үй сатып алды деген желімен жариялап жіберіп отыр. Бұл факт бойынша, ұлттық қауіпсіздік комитетіне, ішкі істер органдарына арыз дайындалып жатыр. Мен бүгін отбасына барған кезде осы жағдайды ескертіп айттым. Бүгін кешке дайын болады арыз. Ертең барлық тиісті құқық қорғау органдарына арыз шағымдар жолданатын болады. Себебі осы арқылы қуатта қастық қылам деген адамдарға бұл беріліп отырған арнайы белгі деп түсініп отырмыз. Ертең Қуат Ахметтің отбасының қандай да бір мүшесіне қандай да болмасын құқық бұзушылық жасалатын болса, біз адресін білеміз. Ол жаңағы павлодарлық Ерғали деген есімді азаматтың тікелей қатысы бар екенін білеміз. Оның артында кімдер тұрғандығын, кімдер ол дронмен түсіргендігін анықтау ол тергеу органдарының құзырына жататын мәселе деп есептеймін. Yani olsa Қуат Ахметтің маңайындағы, тіл майданының маңайындағы адамдар өзіміз бастап мысалы бір қудалау деген сықылды, сұрау деген сықылды нелер болып жатқан жоқ па? Жеке өзіме қатысты айтатын болсам, мен Қуат Ахметтің адвокатымын деп бірден мәлімдедім. Одан сенім хат алдым. Қуат Ахметтің Қазақстандағы сенімді өкілі болып табыламын. Сенім хат негізінде қолданыстағы заңнамаға сәйкес мейлі әкімшілік болсын, мейлі қылмыстық болсын, қандай да бір болмасын тіпті қылмыс жасады деген адамның адвокатын ішкі істер органдарына шақыртуға одан жауап алуға құқықтар жоқ. Бірақ соған қарамастан мен осы алдыңғы күні жетісі күні Орал қаласынан Нұр Сұлтан қаласына ұшып кеттім. Сол кезде кеше ішкі істер органдарының қызметкерлері менің үйіме келіп тура сол жаңағыдай енді есікті тарсылдатып қағып бала шағаның үрейін алып мені іздестірген. Сонда айтқандары абзал құсқаннан жауап алуымыз керек. Бізді Алматы қаласының ішкі істер департаментінің өкілдерінің осындай келген сұрауы бар деп сондай жерлермен келгенмін. Сосын менен телефонды бергіздім да жолдасыма, олармен сөйлесіп айттым, мен бүгін мінекей Алматы қаласына келе жатырмын деп. Алматы қаласына келгеннен кейін бүгін жаңа телефон арқылы хабарласып сағат 4-те Бостандық аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері маған жаңа шақырту беріп отыр. Енді олар қандай мәселе қозғайды, не айтады, оны мен сол жерден шыққаннан кейін мәлімдемесін айтып аламын. Әзірге не себепті мені іздестіріп жатқандығы менен қалайша жауап алмаған екендіктері маған түсініксіз. Тағы бір сұрақ, жаңағы Қуат Ахметовті осы Қазақстаннан шығарып жіберетін кезде сол процесс қалай жүзеге асты? Ол мысалы әлеуметтік желіде осындай әңгіме тарап тұр, жаңағы қылмыстық іс қозғалған болса оны қалай шекара асырып жіберді деген сияқты ше? Қылмыстық істі қозғаудың екі түрі бар. Нақты адамға қатысты факт бойынша. Қылмыстық іс қозғалып жатқан сәтте бұл әуелі факт бойынша қозғалды, нақты Қуат Ахметов, бірақ ол жерде нақты жазу тұрды. Тіл майданға байланысты тіл қылмыстық іс қозғалды деген. Және бүкіл ресейдің бұқаралық ақпарат құралдарында шықты. Бірақ не маған Қуат Ахметовтің адвокаты ретінде, не болмаса Қуат Ахметовтің өзіне мінекей қылмыстық іс қозғалып жатырмыз, келіңіздер тергеу жұмыстары басталды деп ондай мәлімдеме түскен жоқ. Біз әдейі тексеріп көрдік, мынау неше түрлі саяхатқа шығуды ұйымдастыратын туристік компаниялар бар ғой, солар арқылы тексеріп көрдік. Сыртқа шығуға ешқандай жаңағыдай шектеу жоқ екендігіне. Осыған көз жеткізгеннен кейін әуелі біз осы Алматы қаласынан ұшып кетпекке әрекет жасадық, бірақ оның артынан сен өркендейді жаңағыдай қайда барса да полиция қызметкерлері ілесіп жүрді. Содан Шымкент қаласына барды. Шымкент қаласында кездестік. Шымкент қаласында да артында полиция қызметкерлері қайда барса да жаңағыдай ілесіп жүрді. Одан Нұр Сұлтан қаласында барды. Нұр Сұлтан қаласында да осы жағдай. Одан кейін біз екеуміз бірігіп Нұр Сұлтаннан Маңғыстау облысы Ақтау қаласына ұшып бардық. Ақтау қаласында тыныш болды, әрі ол мынау сенбі жексенбі күндері болды. Ертесі күні жаңағыдай дүйсенбі күні білесіздер 29-дан 30-ына қараған түні конституция күні ұлттық мемлекеттік мейрам күні болды. Осы кездерде жаңағыдай артынан ілесіп жүрмегендігін байқаған соң телевизия арқылы ол биікке ұшып кетуге мүмкіндік болды. Бас аяғы осы еді. Бұл нақты ұстаушы ма еді, ұстамаушы ма еді, ұстап қалғысы келді ма, біз ол жайын білмейміз. Алдын ала сақтандық. Иә. Иә, сұрақ бар. Өткеннен бері әлеуметтік желілерде көп қойылып жүр ғой Қазақстанның индустриялық ірі орын, кен орындары я болмаса басқа да жобалары Ресейдің қолдауымен. Енді мінекей Ресей тарапынан тілге қатысты саясатқа берілген сигналдан кейін жолдау деңгейінде бір екі-үшті пікір айтылды президент тарапынан. Қазақ тілі қашанда өзінің даму арнасында негізі бағытта, бірақ
сүйтүп тура орус тили кагажы көрмөй керек деген сарында. Осынын астарына не түшүнүүгө болот? Бизде кос бийликтик эмес, типти сырткы өзгө суверенитеттин мемлекетке багынышлыгын айкын бир далил болгон жок па ошо окуялар соңго бир айдагы? Өзгөчмага сиз эле айтасыз. Сиз айтасыз. Bulay da benim oyumca prensipte devreye alayıpta tüm meydanı YouTube kanalını Fuat Ahmet'in ne istep, kalay istep, kanday bağıtlarımız gelirken benim oyumca tüsünmek oluyor. Orası tırdı, Moskva Şubay Jönge bağıtlarında olar tek aktala bastardı. Şimdiğinde kınım Fuat Ahmet'in jasajatkan jeke-jeke bəri jasajatı, bu budan da bunda jasajatkan jasajatı. Тутмушлар қазақ тілінде талап ету, әйтсе екі тілде неге жазылмайды деген нәрсе бәрі жерде бар жаңағы руза бейсебайдегі басқаның бәрі Қуат Ахметов тек қана осыны бәрін жинастырып белгілі бір не дейміз ұйымдасқан сипат берді да содан кейін онымен болса осыны қалай мәдениетті сауатты және заңды түрде жүзеге асыру керектігін үйрете бастады мысалы абзал құсыпов жеке жеке сабақтар өткізе бастады осындай талап етуге болады мынандай заңдарға сүйене отырып деген мәселе менің ойымша осы мәселенің бәрінен хабарсыз сияқты да дәурен абаевта және президентте сондықтан олар орыс ресейдің жаққан жаласының бәрін дәл солай деп қабылдады да осындай бір қайта жылда шыққан екен оның басында Қуат Ахметов деген адам бар екен деп мен жаңа айтып кеттім ол саясаткер емес қарапайым ғана қостанайдың азаматы сондықтан менің ойымша бұл жерде түсінбеушілік те бар олардың жұмысының бағытына деген түсінбеушілік менің ойымша бұл мәселе онсыз да тоқтамайды себебі бұл біздің өзіміздің құқығымыз бұл біздің өзіміздің талабымыз бұл өзіміздің мемлекетіміз сондықтан бұл жерде орыстар әйтпесе орыс тіліне ешқандай қатысы жоқ бұл әңгіме қазақ тілінің мәселесі сол қазақ тілінің мәселесі туралы әңгіме айтылмай қалды да өкінішке орай сондықтан мен бұл жерде түсінбестік та орын алды деп айтамын да толықтыра кетейін алып қосарым бар жалпы толығымен келісемін досағамыздың назарларыңызды аударып берейін Қуат Ахметовтың дәл осы шаруамен шұғылданып жүргеніне биыл 13 жыл оның соңғы 9 жылында ол менімен байланысқа шығып телефон арқылы мен орал қаласының тұрғынымын ол қостанай қаласының тұрғыны ылғи мына заңдық негіздерін сұрап жүрді ылғи заңдық негіздерін қай заңға сілтеме жасаймыз қай заңды қалай қолданамыз қарапайым мынау смартфонды қолдануға бола ма болмай ма оның барлығы да былай қолданыстағы заңнамалармен реттелетін мәселе осының барлығын сұрап жүрді алғаш рет осыдан 2 жыл бұрын 2019 жылдың 9 желтоқсан айында біз нұр сұлтан қаласында бірінші рет кездестік қуат ахметпен бірінші рет кездестік дәл осы қуат сияқты мысалы үшін руза бейсенбайдегі ол да осынан осы дәл осы жұмыстармен шұғылданып жүрген азамат жұлдызай форум мынау шығыс қазақстанда шымкентте бар ақтау қаласында бар әртүрлі енді орал өңірінде бар алматыда бар барлық жердегі азаматтар қуаттың ерекшелігі сол ол осы туралы жаңағы ұйымдасқан сипат берді деп отыр ғой бір жерге осының бәрін жинастырып солардың видеоларын алып пайдаланып өзінің ютуб желісіне жүктеп елдің былайша айтқанда құқықтық тұрғыдан көзін ашумен айналысты қуаттың жүктеген видеоларының ешқайсысында ұлттық сипат жоқ орыстарды елден қуайық болмаса орыстарға бір қысым көрсетейік деген жалпы орыс деген жалпы ұлттық сипат беру мәселесі жоқ бұл жерде бір ғана мәселе тұтынушы мен қызмет көрсетушінің арасындағы мәселе болды енді осыған байланысты түсіндіре кетейін бүкіл әлемде заңнама тұтынушылардың құқығын қорғауға арналған тұтынушы мына жақта қызмет көрсетуші жағында қай ұлттың өкілі тұр ол қандай адам тұр ол жасы үлкен адам ба әйел адам ба ер адам маңызды емес оның бір ғана статусы бар қызмет көрсетуші деген қазақстан республикасының конституциясынан бастап мына тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңдарына дейін бір нәрсе анық жазылған қазақстан республикасында қызмет көрсетуші өз қызметін мына тұтынушының талап етуі бойынша қазақ тілінде көрсетуге міндетті болды бұл даусыз норма естеріңізде болса эйр астана сотын естеріңізге саламыз оғыз доған мырзаға қызмет көрсетпеді біз эйр астана компаниясын сотқа бердік соттан жеңдік дәлелдедік егер қуаттың іс әрекеті заңсыз дейтін болсақ онда эйр астана бойынша шығарылған соттың үкімі де заңсыз дегелер келе ме ал ондай бізде 30-дың үстінде соттың шешімдері бар сондықтан да қуат ахметовтың істеп жүрген қызметтерінің әрекеттерінің барлығын заңды екендігіне мен кәдімгі арнайы деп тоқталғым келеді ал қазір ресейде үлкен сайлау қарсаңында жүріп жатыр ғой
Sonun ayасында орыс әлемі деген идеяны алып шығу үшін оны жетектеуші негізгі күш Путин деген сияқты соның жүйесі деген сияқты түсінікке, яғни елді біріктіруші фактор ретінде осы русофобияны қоздыру мәселесі жиі көтеріледі. Соның құрбанына қашанға дейін біздің Қазақстан жеке дербес ел болса да құрбанына айнала береді, ал одан ығынан шығу үшін біз үкіметтік деңгейде мемлекеттік саясатына байланысты қандай батыл қадам жасалу керек деп ойлайсыздар? Бұлай да өзі тілдің қажеттілігін жасалу екі арқылы болған. Біреуі заңдық жол, заң арқылы тілге қажеттілік жасалған. Үкіметтік деңгейде. Бізде өкінішке орай ондай заң жоқ. 89 жылғы совет үкіметі кезіндегі заңымыз, ол қос тілді сақтайтын, қос тілді дамытатын заңды, қазір тілдер туралы заңымыз. Екінші жолы бар, халықтың өзі барлығы да қазақ тілінде сөйлеп, қазақ тілінде талап етіп, қазақ тілін қолданысқа өзі алып береді да, мынау Балтық жағалауы елдері сияқты. Иә, сен орыс тілінде сөйлей бер, мен саған қазақша жауап беруге тура келеді, өйткені бұл менің құқығым. Ал сен орысша сөйлейсің, ол сенің таңдау құқығың деген сияқты. Қуат Ахметов осы жолды көрсетіп отыр да, және оның заңды, нақты, мәдениетті, саналы жолын көрсетіп отыр. Міне осы екеуінің біреуі. Өкінішке орай мемлекеттік тіл туралы заң жобасы әлі шыққан жоқ, кезімізде жасағанбыз. Мүмкін шығатын шығар, ол туралы да бір жұмыстар жасалып жатыр. Енді екінші жол бұл бүкіл халықтың өзінің ана тілін, өзінің мемлекеттік тілін қолдануы. Қуат Ахметов осы жолдағы жұмыс істеп жүрген қарапайым Қазақстан азаматы. Үкіметтік деңгейде не жасалу керек деп ойлайсыздар? Батыл қадам. Егер үкіметтік деңгейде болса, бір мәселе де бұл Қазақстанда мемлекеттік тіл туралы заң қабылдану керек. Сол жерде иә, мемлекеттік тілге қажеттілік тудыратындай баптар болу керек. Барлық елдерде осындай баптар бар. Заң беретін айта кетейін, жаңа мәлімдемеде атап көрсеттік. Тәуелсіздігімізге 30 жыл толып жатқан сәтте қазақ тілінде сөйлеуге құқығымыз бар ма, жоқ па? Дүкенге барған кезде қазақ тілінде маған нанды сатыңызшы деп айтуға құқығымыз бар ма, жоқ па деп айту, осы мәселені талқыға түсірудің өзі былайша айтқанда бұл намысқа тиетін мәселе де бұл. Намысқа тиетін мәселе. Егер абай болсаңыз, біздің ондай құқығымыз жоқ. Біз басқа ұлт өкілдері тұра ма, немесе орыс тілді азамат тұра ма, біз орысша сөйлеуге міндеттіміз. Яғни нанды қазақ тілінде барып сатып алуға біздің құқығымыз жоқ деп солай, сондай сарында сөйлейді. Соны саясиландырып отыр. Оған әрине ресейдегі мәселенің көтерілгендігі тікелей әсер. Әйтпесе 13 жыл бұрын осы іске айналысып келе жатырған Қуат Ахметовті осы кезде Қазақстан билігі көрмеді ме, білмеді ме? Неге ресейде бұл мәселе көтерілген кезде аяқ астынан жаңағыдай біздің билік басындағылардың бәрі жаппай ақталып бастады. Ол үшін және өз азаматтарын құрбандыққа шала бастады. Осы бір мәселе осыған байланысты нақты айтайын, мен өзімнің телефоныма енді үлкен билікте болмаса да депутат болып жүрген, болмаса бір министрлікте қандай да бір қызмет атқаратын, болмаса өзім бір зиялымын деп есептейтін біраз азаматтар хабарласып бір нәрсені айтады. Абзал, сен неужели түсінбей жатырсың? Ол жаңа өзіңіз сұрақта қойып өткендей, ресейдегі сайлауға байланысты бұл акция. Егер бұл жағдайды ары қарай сіздер жаңағыдай шиеленістіре беретін болсаңыздар, ресей ертең жаңағыдай Украинадағы жағдайды, Грузиядағы жағдайды қайталауы мүмкін деген әңгімені, яғни алдымызға кесе көлденең қояды да, мен ол кісілерге бір ғана жауап беремін. Қараңыз дейді, 30 жыл бойы біз мемлекеттік тілді өз тұғырына қондыра алмадық. Егер бір 5 жылдан кейін, болмаса 10 жылдан кейін, болмаса тіпті 30 жылдан кейін Ресей бір жаққа көшіп кетейін деп жатса, онда мен келісемін сіздің пікіріңізге. Бірақ енді біздің көршілігіміз бұл енді ешқашан енді кетіп қалмайды ғой Ресей енді. Өмір бақи сонда Ресейдің саясаткерлерінің, Ресейдің билігінің, солардың ығына қарап, осылай мемлекеттік тілді қайта-қайта біз кейінге сыра беруіміз керек пе? Ерте мен кешке бұл мәселені біз қолға алуымыз керек пе? Сондықтан менің ойымша бұл кезек күттірмейтін мәселе мемлекет өзінің азаматтарының, қазақ тілді азаматтардың құқығын қорғауды қолға алатын уақыт әлдеқашан жетті деп есептеймін. Егер бұл жағдай ары қарай шиеленсе беретін болса, онда ішкі жағдайдың өзі тұрақсыздыққа апарып соғуы мүмкін. Біз осыны айтудай-ақ айтудамыз, меніңше дабыл қағамыз, өйткені ол бір қуаттың, бір тіл майданында айналасында ұйымдасқан жігіттердің емес. Бұл Қазақстанда басым көпшілікке айналған қазақ тілді азаматтардың заңды, негізді талабы деп есептейміз.